Дәрмен Садуақасовтың Шахмат Академиясының қолдауымен Балапан телеарнасы ұсынады. О, біз қайдамыз? Білмейм. О, қара, әкран пайда болды. Меніңше жаңа тапсырма сияқты. Мүмкін. Бұнымен не істейміз? Тоқта, қазір көреміз. Қарашы, ақ патша белгі беріп тұр. Ақтардың жүретін кезек ме? Иә, егер кезекпен жүргелі тұрған фигураның алдында қарсыласы тұрса, онда ол фигураны алады. Жеуге дегің келді ме? Оны алу дейді, Азар. Жарайды енді, алу дейік. Тастар қалай жүрсе, дәл сондай жүріспен қарсыластарын алады. Яғни қалай жүрсе, дәл солай жеме? Саған дауа жоқ екен. Жарайды, тапсырмаға оралайық. Мұнда ақ патша уәзір жақ қапталдағы жауынгерді немесе атта алады. Ал екінші атшы, патша оны жей алмай ма? Жоқ, ол атқа тиіспеу керек. Есіңдей ме, патшалар бір-біріне жақындай алмай тебедім ғой? Ал мұнда патша піл мен атты жей алады. Иә, тек қара піл мен атты ғана, ал өз тастарын алуға болмайды. Ол онсыз да түсінікті. Өз тастарымды жеп қайтем? Ал мұнда ақ кеме жүру керек. Егер кеме тік және көлденең жүрсе, демек қарсыластарын алу да дәл солай іске асырылады. Мұнда кеме қара жауынгерді немесе қара кемені жей алады. Иә, тағы да айтам, өз тастарына тиісуге болмайды. Ал мұнда піл жүру керек. Иә, пілдер қиғаш сызықпен жүреді, сондықтан қарсыластың кемесін немесе атын алалады. Өз тастарына тиісуге болмайды деп айтуды ұмытып кеттім. О, біздің досымыз шықты. Абайлы, Азат! Құлай жаздадым ғой. Сонымен, аттың фигуралардан аттап жүре алатынын білеміз. Шахматта тек ат қана аттап жүре алады. Негізі 4 ат болады. Оны өзім де білем. Неге менің сөзіме тиісе бересің? Жарайды, көңіліңе алма. Сонымен, ат қарсыласын алуда да осы қасиетін сақтайды. Демек, қарсыласын аларда да атта өтсе болады ғой? Иә, мұнда ат жауынгерден аттап, қарсыластың кемесін не уәзірін алалады. Сондай-ақ, қара пілді де жей алады. Дұрыс. О, жауынгер ме? Болып оңай. Жауынгер тек алға және бір ғана шаршыға жүре алады. Демек, дәл солай жейді. Алдымызда тұрған қара жауынгерді аламыз. Олай емес, Азат. Жауынгер бұл ережеге бағынбайды. Мұнда бәрі басқаша. Сенікі дұрыс. Жауынгер тек алдында тұрғанын ғана алады. Бірақ тек қиғаш сызықпен. Мәссаған, жауынгерден мұндайды күтпебем. Тек алға деуші едің. Енді, міне, қиғаш сызықпен дейсің. Иә, мұнда біз уәзір жақ қапталдағы жауынгерді аламыз, ал патша жақ қапталдағы жауынгерге тиісуге болмайды.